Амансыздар ма, ардақты әлеумет, оңтүстік телеарнасының тікелей эфирінде денсаулық бағдарламасы. Студияда мен Гүлжауһар Ахметқызы. Өздеріңіз жақсы білесіздер, қазір тек қана Шымкент қаласында емес, Қазақстанда қызылша ауру дендеп барады. Бұл аурумен қалай күресеміз, алдын алуға болады ма? Міне осы тақырыптар төңірегінде біз бүгінгі бағдарламамызда әңгіме қозғайтын боламыз. Егер де студия қонақтарына қойылатын сауалдарыңыз бар болса, міндетті түрде дайындай отырыңыздар. Сонымен Шымкентте жыл басынан бері 2500-ден астам адамнан қызылша ауруы анықталып отыр. Оның 80%-ын 14 жасқа дейінгі балалар құрап отыр екен. Яғни аталған аурумен көбіне балабақша балалары мен мектеп оқушылары науқастанатын көрінеді. Мамандардың айтуынша, бұл жағдай тұрғындардың қызылша мен қызамыққа қарсы екпе қабылдау мәселесіне немқұрайлы қарауынан туындап отыр. Қызылша мен ауырғандардың 13%-ы екпе алмағандар, ал қалған бөлігін егуден бас тартқан қандар құрап отыр. Ауруға қарсы екпе бала бір жасқа толғаннан кейін 3 айдың ішінде салынады, одан соң 6 жасында тағы салынады. Дәрігерлер екпе алмағандарға емханадан оны тегін салдыруға болатынын ескертеді. Айта кетейік, егу туралы мәліметке қанықпаған азаматтар осы ауруға жиі шалдығады екен. Сондықтан да сала мамандары аурудың клиникалық белгілері байқалған кезде дереу дәрігердің көмегіне жүгінуге шақырады. Қымбатты көрермен, біздің бүгінгі тақырып сіздерге таныс. Егерде сауал қоямын десеңіздер, міндетті түрде хабарласыңыздар. Экранның төменгі тұсында біздің WhatsApp желісі, сондай-ақ біздің телефон нөміріміз көрсетілген. Ал енді студиямыздың қонақтарымен таныс болыңыздар. Шымкент қалалық нөмірі бірінші емхананың бас дәрігерінің орынбасары Ханымгүл Амангелдіқызы келіп отыр. Сондай-ақ Шымкент қаласы Еңбекші аудандық санитарлық эпидемиологиялық бақылау басқармасы басшысының орынбасары Ләззат Тұртаева. Сәлеметсіздер ма? Студиямызға қош келіпсіздер. Әңгімені өздеріңіз бастап беріңіздер енді. Бүгінгі Шымкенттегі ахуал қандай? Барлығыңызға негізі мәлім болып отыр. Қазіргі таңда елімізде қызылша ауруы бойынша эпидемиологиялық ахуал тұрақты болмай тұр. Және осы қызылша ауруына шалдыққандар саны жәндегі құрт өсіп жатыр. Егер де статистика деректеріне сүйенетін болсақ, бүгінгі таңда ауырғандардың санының ішінде 80-85% бұл балалар, 14 жасқа дейінгі балалар болып табылады. Және бұл ауру вирус арқылы жұғады. Жұғымдылығы өте жоғары болып есептеледі. Және бұл вирусты бұрын ауырмағандар, және қызылшаға қарсы екпе алмағандар осы аурудың 100% жұқтырады. Және де бұл вирус, былайша айтқанда, сөйлегенде, түшкіргенде, жөтелгенде, және ауру адамның сүлекейімен, жәндегі ауа тамшылы арқылы сыртқы ауаға таралады. Осындай вирус бүгінгі таңда және бізде Шымкентте болып жатыр. Жалпы бұл ауру шын мәнінде бізге бір таңсық ауру емес. Ертеден келе жатқан ауру салдары, бірақ ескермесе, елемесе ауру өтуі ықтимал, иә? Осы жағын айтып өтсеңізді. Саламатсыздар ма, Шымкент қаласының тұрғындары. Жаңа менің әріптесім айтып өткенде, мына қызылша ауруы ауа тамшылары арқылы жұғатын вирустық ауру. Бұның енді бір жағы, оң жағы несі, біздегі предмет обихода дейді ғой, мысалы. Балалардың ойыншықтары, жағы үйдегі төсек орны, үйдегі ұстаған заттарының бәрі арқылы жұғу мүмкін емес, өйткені олар жағы обработкадан кейін жойылып кетеді. Бірақ жағы міндетті түрде, жағы әріптесім айтқандай, 100% ауыратындар ол жағы егілмегендер, және бұрын соңды ауырмаған адамдар 100% жұқтыру ықтимал. Бұл қызылша ауруының үш кезеңі болады: инкубациялық, бөртпе кезеңі және пигментация кезеңі. Инкубациялық кезеңі дегеніміз біздің 7 күннен 17 күнге дейінгі аралықта болуы мүмкін. Бастапқы кезең кәдімгі вирустық инфекция сияқты, бір 3-4 күнге дейін сондай болып өтеді. Сондықтан бастап кезде оны оқшаулау міндетті түрде жасау керек. Кәдімгідей балалардың мұрнынан су ағып, жөтеліп, тамақ ауырып, бас ауырып, дене қызуы аздап көтеріліп сөйтуі мүмкін. Оны көбіне тұмаумен шатастырып алады ғой, иә? Тұмаумен шатастырып алып, кейін уже бөртпе кезеңі басталған кезде уже оған дейін біраз адамдар, контактте болған адамдар жұқтырып алады. Сосын бөртпе кезеңінің де 4 күнге дейінгі жаңағы шыққан кезеңінде тоже жұқпалы,
өте жағы жоғарғы, жоғарғы денгейде жоқпалы болғандықтан, сол уақытта міндетті түрде баланы оқшаулап, тиісті емін жасау керек. Одан кейін бөртпе кезеңі бастапқы кезде жа, құлақтың арты, желке жақтан шаштың желке бөлігінде, маңдай жақ бөлігінде, содан бетіне, бетінен төмен қарай аяғына дейін түседі. Осы ерекшелігі, басқа жағы бөртпесі бар аурулардан ерекшелігі, бұл кәдімгіде тыстайды. И сосын аяғына уже түскен кезде беттегі дақтарымыздың бағана, бөртпелеріміздің бәрі уже жайлап кете бастайды, пигментация пайда болады. Вот сол именно қызылшаға характерный клиника. Енді көбіне қызылша ауруы үйде емделеді, бірақ бір жасқа дейінгі балалар сосын жағы интернатта, сосын жағдай жабық орындардағы балалар міндетті түрде стационарлық емге жатқызылу керек. Былай балалар үйде жеңіл дәрежелі кезінде, олар үйде оқшауланып, үйде ем қабылдау керек. Бұл жерде айтарлықтай былай тиісті бірем, ем жоқ, бұнда симптоматикалық ем деп атаймыз. Өйткен дене қызу көтерілсе, первый жағы дене қызуының төмендетуіміз керек. Сосын денеге шыққан бөртпелерді шықандай маймен сылап, шықандай маймен жағудың қажеті жоқ. Сосын басымырағы не, мысалы, конъюнктивит болса, көздерін жыл сумен жуып, жағы сол емін жасауымыз керек. Егер сол балаларда асқыну процесі пайда бола бастаса, міндетті түрде антибиотик қосуымыз керек. Өйткені біз қызылша ауруының өзінен емес, оның асқынуынан қорқамыз. Өйткені ол атитке апару мүмкін, түбі даже құлақтың естімеу қабілетіне де әсер етуі мүмкін. Жаңағыдай пневмония, бронхит, пневмония, вот соның салдарынан осложнениесі деп айтамыз, асқыну өте қорқынышты. Ауыр болуы мүмкін, иә. Сол жағдайда да ол балалар уже ары қарай стационарлық емге жатып, даже реанимацияға да түсуі мүмкін. Бұл жаңа айттыңыз, иә, үй жағдайында негізі емделетін ауру. Бұл осы күнге дейін жаңағы жылда болып, қайталанып, күн суыған оқта қайта басылып жүрген кезет. Биыл бұл аурудың бұл күрт көбейіп Қазақстан бойынша кетуінің себебі неде? Себебі жылда екпе алып жүрген балаларға екпе салынбай қалды ма осыдан бір жыл алдын? Қазіргі таңда енді бас тартушылар өздерінің жағдай не дейді, әлеуметтік желілерде көрген әртүрлі жағы келеңсіз нелердің бәрін, информацияның барлығын көргеннен кейін түсінбесін біздің халық көбіне бас тартуда. Ковидтен кейін де қорқып қалған болуы ықтимал ғой. Ковидтің кезі 20-шы жылы, 21-ші жылдары бізде ковидтің кезінде көп балаларымыз біздің карантинде болып, үйден шықпай, жұқтыру қаупінен қорқып, көп балалар бізде егуден тыс қалып қойды. Сосын ересектер де көп егулерден тыс қалып қойды. Вот сондықтан сол егуден тыс қалған адамдар қазіргі таңда именно осы инфекцияны көбейтіп жатыр. 53-94-72 бізге хабарласқан алғашқы көрермен бар. Сауалын тыңдайықшы. Саламатсыз ба? Саламатсыздар ма? Мен қонаққа сұрақ қояйыншы деген едім. Мен негіз қыздарым бар да. Өткен жылы жаңағы екеуінің біреуі ауырды қызылшамен, екіншісінікі жеңіл түрде өтті да. Біреуіне қатты шықты, температуралар болған жоқ, бірақ денесінде қызылдар көбейіп сондай болды. Соның енді екіншісі жеңіл жерде өткен. Енді осы қазір қатты не болып жатыр ғой, біз әлі вакцина алған жоқпыз. Өткен қыздарым қайта қайта тұмаурады, неғылып прививкаға апарып жатқан жоқпыз ба поликлиникаға. Соның енді екіншісі ауырып қалмай ма, қайталауы мүмкін ба, одан кейін не прививка алмаған жағдайда қалай күтінсек болады, не істесек. Мысалы қазірге күнде барып жатыр, мен өзім жұмысқа кетіп қаламын, оларға қарайтын да мүмкіндік болып жатқан жоқ па, сондай жағдайда қалай қорғанып, сол қайталай ма қайталамай ма, соны сұрайыншы деген ғой мына қонаққа. Рахмет. Рахмет. Рахмет, түсінікті, сау болыңыз. Қазіргі таңда егер сіз жаңағы бірінші, мен артқа қарай жүріп жатырмын, бірінші таңда сіз егер жұмыс уақытында жаңағыдай жұмыстамын, күнделікті ешқандай прививкаға баруға мүмкіндігім болмайды десеңіздер, бізде қазір бүкіл қаланың медициналық ұйымдары, жаңағы жекеменшік болсын, не дейді, мемлекеттік болсын, барлығы сенбі жексенбі күндерде осы қазір егу жұмыстар қатты жүріп жатыр. Сосын сіз жаңағы айтып өттіңіз, денесіне бөртпе шықты, қызылша екен, сіз енді нақтылап айтып отқан жоқсыз, бірақ қызылшаға ұқсас болды. Бізде қызамық та бар, қызылша да бар, соған ұқсас болуы мүмкін. Сіз документально дейді ғой, құжаттамалық растамаңыз болмайынша, сіз оны қызылша аурумен ауырды деп, біз оны жаңағыдай
көз жеткізбеген екен, он міндетті түрде, не дейді, қаға жүзінде, немесе жағында зертханалық түрде растау құжаты болу керек міндетті түрде. Сіз қазір, егер балаңыз уже екке толған болса, немесе жағы қазір біз оны айтып өтеміз, екке толған болатын болса, міндет түрде осы уақытқа шейін қызылшаға қарсы егуді алмаған болсаңыз, міндет түрде суббота жағы, воскресенье дейміз ғой, сенбі, жексенбі күндері барып алуыңызға болады міндет түрде. Ол егуден, егу біздің бірінші очерет қорғану тәсіліміздің біріншісі осы егу. Бала ауырып жазылған күнде де екпе сала бересіздер ғой. Ауырып жазылған күнде де болғанда, ол егер құжаттамалық растамасы болған кезде ғана, ата құжаттамалық растаманы қызамықта болу мүмкін о бала. Кейбір ата-аналар кәдімгі, не дейміз ғой, ветеринария осы па деп. Сонымен де шатастырады, бөртпе ме, бөртпе, бәрі ұқсас-құсап. Ата қызылшаның өзінің белгілері бөлек, оны дәрігер нақтылап диагноз қою керек, сосын құжаттамалық жаңа растама қағазы болу керек міндетті түрде. Жаңа айтып жатыр, көрерменіміз хабарласқан. Біреу ауырды егіздерімнің, екіншісі жаңағы кішкене жеңіл өтті деп та. Енді ауырып қалмау үшін не істеуім керек деген сауал қойды ғой. Енді былай болып тұр ғой, қазір дәрігерім жәндегі әріптесім айтып кетті, мына ауру белгілері байқалған кезден бастап басқа сау адамдарға жұқтырмау үшін міндетті түрде сол нені оқшалауымыз керек. Яғни жәндегі науқасты міндетті түрде оқшалау, мынау зертханалық тәсілмен жәндегі міндетті түрде сол науқас сынамаларды тапсыру керек. Бұл жерде айтып кету керек, қан және зәр зертханасын емханаға барып тапсыру керек. Және де сол диагнозды енді қызылша ма, қызамық па, оны инфекционист дәрігерлер қояды. Енді бұл жерде сол науқаспен қарым қатынаста болған барлық адамдарды 21 күн бойы медициналық байқауға алады біздің дәрігерлер. Және осы қызылшаға қарсы егілмеген және егу туралы деректері жоқ болған мынау 30 жасқа дейінгі адамдарға және осы соңғы науқаспен қарым-қатынаста болған адамдарды 72 сағат кешіктірмей міндетті түрде вакцинациялы жасау қажет. Сол әдістерді жасауымыз керек. Және дегі мен айтайын деген бұқсы мектепке дейінгі үйімдарға балдары бараткен, сол бізде мектепке дейінгі үйімдарда ұжымдық иммунитетті және дегі белсенді үшін қалыптастыру үшін міндетті түрде мынау профилактикалық егулерін 90%-на біз көтеруіміз қажет. Тек қана сол егулердің бас тарту 10%-ға ғана жәндегі төмендетуге болады. Яғни 100%-ның 90%-ын біз міндетті түрде балалар егілу қажет. Ол егер де жәнде уақытша мынау бас тарту болады ғой, жәнде айтып жатыр, тұмау болады. Ол жәнде уақыт өткеннен кейін міндетті түрде дәрігерге жолығып, сол алатын егілерін алу қажет. Түсінікті. Екпеге дегеннен шығады, екпе қалай жасалады? Жаңа айттыңыз, дәл қазір бүгінгі ахуалға байланысты сенбі, жексенбі күндері де емханада екпе салдыруға болады. Жалпы қарапайым күндері барған уақытта екпені бас салып жаңағы баланың мұрнына кесе де, тұмауратып кесе де сала бермейді ғой. Оның ахуалына, жағдайына қарап салады. Және екпе қайдан келіп жатыр? Бұл екпенің ешқандай бір қарсы көрсетілімдері жоқ пе? Екпе жөнінде қазір мысалы Қазақстан Республикасы бас мемлекеттік санитариялық дәрігерінің 23 жылы 1 қарашада шыққан 7 қаулысы бар. Сол қаулысы бойынша қазіргі таңда бүкіл қалада, Шымкент қаласының өңірінде біз Алтайдан бастап ГМИ дейміз орысша, бірақ жалпы иммундау жұмысы жүргізіліп жатыр. Алтайдан 11 айға дейінгі, 10 ай 29 күнге дейінгі аралықта балалардың барлығын екпе егіп жатырмыз. Сосын 2 жас, 3 жас, 4 жас, 5 жасқа дейінгі 4 жас, 11 ай 29 күнге дейінгі балалардың барлығына дерлік қазіргі таңда біз қызылшаға қарсы екпе егіліп жатырмыз. Ата-аналар мынандай сұрақ қоюы мүмкін, мен балам 1 жасында алды ғой, бірақ сонда да неге 2 жаста, 3 жаста деп прививканы салдыртып жатсыздар деп айтуы мүмкін. Бұл жаппай иммундау қазіргі таңдағы мына қызылша ауруының қатты белең алуына байланысты. Егілген балалардың өздерінің де егер жаңағыдай қатерлі топта дейді ғой, группа рискада, олардың қосалқы аурулары балалардың да иммунитеті әлсірей бастайды да, олардың да жұқтыру
пайызы жоғары болу мүмкін. Сондықтан біз қазір 2 жастағы, 3 жастағы, 4 жастағы балалардың барлығын жаппай иммундау жұмысын жүргізіп жатырмыз. Сөзіңіз аузыңызда, иә, бұл тақырыпты тағы да қозғаймыз қазір. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, телефон тұтқасында тыңдайықшы сауалын. Сәлематсыз ба? Ай, амансыз ба? Сарағаштан звондап тұрмын. Шымкентте жағдай қиын деп жатыр ғой мынау. Мен өзі бұрын сәл ертеректеу ауырғанмын. Қызылша болып, шапан береді қой, сол шапан болғанмын. Сол енді қазір мынау бәрі ауырбатыр екен. Біздің үйімізде әлі ешкім ауырған жоқ, бірақ енді ауылда балалар ауырбатыр деп естіп жатырмыз. Біздің ауырып, мен қазір жасым 67-ге келіп жатыр. Біздің ауырып қалуымыз мүмкін ба, мүмкін емес па, соны жаңа қалай болады? Бұрын ауырған адам қайталап ауырмайды деуші еді ғой. Сол біз қайтып ауырмаймыз ба? Бұл тек қана Шымкент қаласында, иә, рахмет апа. Шымкент қаласында жағдай емес, бұл Түркістан облысы, жалпы Қазақстанда болып жатқан жағдай ғой, иә. 68-дегі кісі екен. Бұл кісі енді отбасымызда ешкім ауырған жоқ. Бұрын дейді, бірақ рет ауыратын, қайтып қайталанбайтын дейді, қайтып ауырып қалуы мүмкін ба дейді ғой. Бұрын ауырған адам қайталап ауырмайды. Егер жаңағы расталған дедік қой, енді уақытысында может жаңағы үйде емдеп шапанды бұрынғы адамдар дұрыс диагноз қойған, негізі шапан деп өздері білгенде шапан деп қазақша біз айтамыз, бірақ қызылша аурумен уақытысында ауырған болсаңыз, сіз ауырмайсыз, сіздің ауырмау қаупіңіз өте төмен. Сондықтан апамызға қатты алаңдауға болмайды дейміз ғой, иә. 53-94-72 біздің телефон номеріміз, хабарласыңыздар, сауалдарыңыз болса міндетті түрде қойыңыздар. Бізге хабарласқан келесі көрермен бар. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Саламатсыздар ма? Иә. Мынау әлеуметтік желіден көріп жатырмық қой, мына балаларға салып жатқан кордың орнына ковидтің прививкасын салып жатыр дейді. Ол рас па, не масқара енді? Бірақ сіздер мойындап айтпайсыздар ғой оны, бірақ мына жерде адам тағдыры, бала тағдыры деген дүние бар. Осы нәрсе, осындай қиянат жасауға бола ма халыққа? Сіздер ақалат дейді, жаңағы ант бердіңіздер, бұл қауесет па, не нәрсе? Жауап беріңізші осы мамандар. Рахмет хабарласқаныңызға. Иә, әлеуметтік желіде қазір қатты осы тарап жатыр. Халықты бұзбаққа ол қатты жұмыс істейді ғой, көп әлеуметтік желілер. Енді мен барлығын жамандай алмаймын, бірақ дегенмен де қазіргі таңда ковидке қарсы вакцина ешқандай медициналық мекемеде жоқ. Қазір барлық жерде в основном осы КПК вакцинасы, индийская вакцина дейміз, ол қызылша, қызамық, паротитке қарсы бір дозалық вакцина. Барлық жерде қазір осы складта да бар, осы жаңағы мекемелердің барлығында да. Күнделікті біз кешкісін жаңағы қалдығымызды жіберіп отырамыз, кімде аздау қалған мекемелерге ертеңіне уже складтан бізге беріліп отырады разнарядкаларымыз бойынша. Қазір ковидке қарсы вакцина жоқ біздің Шымкент қаласында. Олай шатастырмасын. Дәрігердің неге қызылшамен ауырмаудың ең тиімді амалы және ең тиімді әдісі бұл қазіргі күнде вакцина алу болып жатыр. Сондықтан Қазақстанда қызылшаға, қызамыққа қарсы және паротитке қарсы вакцина тегін жүргізіледі. Және мына ұлттық Қазақстан Республикасында ұлттық егу күнтізбесіне сәйкес қызылшаға қарсы балаларға жәндегі профилактикалық егулер 12 айлық кезінде және қайталап 6 жасында жүргізіледі. Дәрігер айтып кеткенде, қазіргі таңда 2023 жылдың 1 қарашасында Қазақстан Республика Денсаулық сақтау министрлігінің бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің қызылшаға қарсы санитарлық, эпидемиялық және санитарлық профилактикалық іс-шараларды жүргізу туралы қаулысы шыққан. Осы қаулысының негізінде қазір осы Шымкент қаласының және барлық мекемелерінде осы қызылша ауруын өшуін жәндегі басу мақсатында 6 және 11 ай, 2 және 4 жас аралығындағы балаларға және медициналық және қызметкерлеріне, денсаулық ұйымының қызметкерлеріне жаппай иммундау жүргізілуде. Дәрігер айтып кеткенде, жәндегі 24-7 болып жатыр. Біздің барлық осы Шымкент қаласының емханаларында бұл жәндегі іс-шара жүргізілуде. Енді бір жасты күтпейдіңіз ғой сонда? Мен жаңағы ата-анаға айтып өтейін, жаңағы шатастырып ковидтің вакцинасын салды деген, сіздер ата-аналар міндетті түрде еле заңды өкілі баламен бірге дәрігерге қабылдаудан барасыздар. Ол жерде сіздердің келісімдеріңізсіз
құжаттаманы сіздер толтырасыз, келісімдеріңізсіз балаға ешқандай вакцина салуға ешкімнің құқығы жоқ. Одан бөлек сіздерде дәрігердің алдында отырған кезде міндетті түрде сауалнама бар қазіргі. Бұрын 361, қазір 150-ші бұйрық бойынша сауалнаманы толтырады, сіздерден сұрап отырып. Сосын сіздер егу кабинетіне кірген кезде міндетті түрде егу кабинетінің медбикесі, оның тиісті рұқсаты бар. Ол егу кабинетінің медбикесі сізді вакцинамен таныстырады. Сол жерде жақсылап тұрып өздеріңіз оқып алып, көріп алып, қай уақытта ашылған, өйткені ашылғанда ол моментально ашылады, өйткені ол бірақ дозалық, бір балаға ғана салынатын вакцина болғандықтан сізге көрсете де алады, сіз сұрауға қақыңыз да бар. Негізі бірақ таныстырып, міндетті түрде егу кабинетінің медбикелері айтып та жатыр. Сол кезде сіздің өзіңіздің көзіңіз жетіп, именно қызылшаға, қызамыққа, паротитке қарсы вакцина екенін көзіңіз жеткенде уже сенетін шығарсыз деп ойлаймын. Өйткені қазір ковидтің вакцинасы жоқ. Енді елдің аузына ешкім қақпақ бола алмайды. Дегенмен, жаңа айтты ғой дәрігер, міндетті түрде екпе алатын кезде сіздің балаңызды қасына еріп келген жағы үлкен кісінің рұқсатынсыз, оған ешкім екпе салмайды. Және баланы бірінші бақылайсыздар ғой, екпе салардың алдында. Баланың денсаулығын, дене қызуының өлшейміз міндетті түрде. Бүкіл ағзасының бәрін тексеріп шығып, сосын барып қана егуге біз допуск береміз, жаңа рұқсат береміз. Сосын бірақ допускның алдында алдымен ата-анамен сөйлесіп, ауырған бұрынғы анамнезінің бәрін біз жинаймыз, бірақ көбіне участковый дәрігерлер уже баланың біраз анамнездерін де біледі, бірақ сонда да ата-анасынан тағы да толықтырып сұрап, и баланың денсаулығын бағалайды, сосын жаңағы келісім шартын алады, одан кейін жаңағы сауалнама дегеніміз бар. Сол сауалнамадағы сұрақтардың бәріне ата-ананы сұрап отырып, дәрігер өзі толтырып қол қойып, соның бәрі қазіргі таңда КМИС бағдарламасы бар, соның ішіне соның бәрі тіркелінеді, енгізіліп, тіркеліп, сосын барып егу кабинетіне барады. А егуден шыққаннан кейін міндетті түрде барлық мекемелерде егуден кейін 30 минут жаңағы егуден кейінгі бақылау бар. Сол 30 минутта бақылап, баланың жағдайын бағалап, сосын барып үйіне қайтарылады. Кейбір ата-аналар асығып та кетеді, бірақ сонда да мүмкіндігінше 15-20 минут күте тұрыңызшы деп біз сұранамыз. Асығыс келетін ата-аналар бар. Сол міндетті түрде біз егуден кейін бақылауға алып отырамыз. Жаңа айттыңыздар, иә, бұл ауру үй жағдайында көбінесе емделеді деп. Дәрігердің бақылауымен үй жағдайында емделеді. Неге енді Шымкент қаласы мынау инфекциялық орталықта балалар ауруханаларында емделіп жатқан баланың қатары көп? Өйткені көп балалардың қазіргі денсаулығының сәл ақауы, көптеуі болуына байланысты, олардың көбісі, мен жаңа айтып өттім ғой, группа риска, қатерлі топтағы балалар. Өйткені қазіргі балалардың барлығында дерлік анемия бар, жаңағыдай басқа да хронический ауруларының көбісі бар. Сондықтан ол балалардың асқынуы тезірек болады. Қызылшаны мысалы ауырғанмен, ол егер таза қызылша болып ауыратын болса, ол үй жағдайында емделеді, бірақ олар көбіне жаңағыдай слабый жағы организм бар ғой, мысалы құлағы болсын, жағы көзі болсын, тағы да өкпесі болсын, вот со жақтарды қоса алады да, со жақтан асқыны болғандықтан міндетті түрде біз стационарлық емге жүгінеміз. Бірақ бір жасқа дейінгі балалар міндетті түрде стационарлық, жеңіл болсын, ауыр болсын, орта болсын, олардың бәрі стационарлық емде жатады. Түсінікті. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменнің сауалын тыңдайықшы. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба, көрермен? Алло, саламатсыз ба? Мен немерем ертең 6 айлық болады да. Соған бір ай бұрын пневмония болып ауырды. Енді сәл-сәл жөтеліп жатыр. Ертең барғанымызда бізге сол көрге прививка саламыз десе, салуға өзі болады ма, болмайды ма? Или пневмониядан кейін қанша уақыт өту керек? 6 айлық деді. Мен сізге басқа да ата-анаға айтып өттім ғой, мысалы ауырып шыққаннан кейін жаңағыдай сауықты дегеннен кейін бір айдан кейін біз міндетті түрде екпе баланың денсаулығын бағалап отырып біз сала аламыз. Егер баланың жаңа сіз айтып өтіп жатсыз, сәл жөтеліп тұр деп, жөтелген балаға ешқандай дәрігер салмайды, өйткені оның тамағын да тексереді, ауыз қуысы, мұрын қуысы, өкпесін тыңдайды, міндетті түрде барлығын тексеріп барып бағалап қана салады. Ал егер әлде де ауырыңқырап жаңағыдай жөтеліп сөйтетін болса, уақытша медициналық шеттету беріледі. Сол медициналық шеттеуді уақытша біткеннен кейін и бала сауыққаннан кейін біз әлі жасаймыз ары қарай. Яғни баланың сауыққанын күту қажет дейсіз ғой, иә, ата-анаға. Түсінікті. Енді дұрыс, студиямызға келгендеріңізге үлкен рахмет, бірақ енді ауырмаудың жолын іздеуіміз керек қой біз.
Жалпы айтқанда, бұл вирустың алдын алу жолдары бірден бір үй жағдайында көбінесе болып жатыр ғой. Міндетті түрде желдету, жиі желдету керек бөлмелерінде. Ылғалды тазалау жұмыстарын жүргізу керек. Мынау ауру өршіп тұрған кезде жәндегі біз көп қонаққа барамыз ғой. Сол жәндегі көп жерлерге бармау қажет. Соны біз ұсынамыз негізі. Халық көп шоғырланған жерде көбінесе жәндегі маска тағуды біз абзал жасаймыз. Және де сол дәрігерге міндетті түрде қай ауру болмасын, дәрігерге көріну қажет. Дәрігерлер сол өзінің несін қояды. Симптоматикалық және диагнозын қойып береді. Біз жаңа айттыңыз ғой, тұмау жаңағы ауру басталғанда кішкене тұмау сектік басталады, білінеді белгілері. Біздің ата-аналар енді құлақтарына алтын сырға, басым бөлігі бұл тұмау екен, бала бақшадан қалмау керек, мен жұмыстан қалмауым керек деп бірден антибиотикке көшеді біздің ата-аналар. Дәріханаға барады, қалаған антибиотикін сатып алады, сөйтеді де өз бетімен емдеуге көшеді. Мұның салдары қалай болады? Ол ата-аналардың білместігі деп ойлаймын, өйткені қазіргі таңда мысалы ОРЗ белгілері, респираторлық белгілерде міндетті түрде қазіргі кішкентай балалар болсын, 5 жасқа дейінгі балалардың бәріне міндетті түрде жаңағы симптоматикалық ем жасау керек. Антибиотикті сіздер алып бергенмен одан баланың наоборот иммунитетін төмендетіп, сосын Құдай сақтасын, бірақ кейін егер жағдай пневмониямен ауыратын болса, ол баланың уже сол антибиотикке бейімділігі, төзімділігі жоғары болады да, ол уже одан да жоғарғы топтағы антибиотикті қабылдауға тура келеді. Сондықтан өз алдарыңызды, өз беттеріңізше антибиотикті дәрігердің нұсқауынсыз алмауға сіздерді шақырамын. Міндетті түрде жаңағыдай респираторлық белгілері бар кезде дәрігерлерді үйлеріңізге шақырыңыздар, егер мүмкіндіктеріңіз болмаса. Сіздер болмасаңыздар, басқа да үйдегі үлкен ересектеу балаларыңыз болса да соларға тастап кетіп, дәрігер барып баланың денсаулығын бағалап, тиісті емін беріп, баланы мүмкіндігінше респираторлық инфекциядан да оқшаулау керек. Өйткені ол қызылшасыз респираторлық инфекция болса да, ол садикке барғаннан кейін, жаңағы мектепке барғаннан кейін қасындағы балаларға да жұқтыру қаупі өте жоғары. Қызылшамен қатар қазір бізде Шымкентте жаңа өзіңіз айтқандай тұмаумен ауырып жатқан балалар да көп. Мектеп жасындағы балалардың әр сыныпта келмей жатқан, ыстығы көтеріліп, үйде емделіп жатқан балалар көп. Енді өзіңіз дәл осы саланың маманы болған екен, айта кетсеңізші, ол ата-аналар қандай әрекет жасау керек? Егер баланың дене қызуы көтеріліп, жаңағыдай айтып өттім ғой, міндетті түрде дене қызуы көтеріліп, или жаңағыдай жөтеліп, тамақ ауырып сөйтетін болса, міндетті түрде сіздер дәрігерді үйге шақыртуларыңыз керек. Барлық уақытта бізде дәрігерлер сағат 8-ден кешкі 8-ге дейін емханада жұмыс істеп жатыр. Олар шақыртуға келеді. Ал егер баланың сәл не дейді, недомогание дейді, сондай жағдай болып мектепке кетіп атса, бізде барлық мектептерде, балабақшада таңертеңгі утренний фильтр дейді, таңертеңгілік сүзгі бар. Сол жерде баланың дене қызуын өлшеп, барлық жерде медработниктері есіктің аузында өздері болмаса қасықша көмекшілерін қосып, балалардың есіктен кіріп атқан кезде міндетті түрде фильтр арқылы өткізу керек. Ол балалардың дене қызуын, жаңағы тұмаудың белгілерін анықтап, ол балаларды үйіне қайтарып, немесе заңды өкілдерін шақыртып, солармен біргелестіріп, поликлиникаға баруын, немесе үйіне барып, үйге дәрігерге шақыртуын қамтамасыз ету керек. Түсінікті. Студиямызға келгендеріңізге үлкен рахмет. Жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Иә, біз елей бермейтін, ескере бермейтін, жалпы қызылшаға өтеді кетеді дейтін аурудың, егер күтінбесе, назар аудармаса, салдары ауыр өтуі мүмкін екенін бүгінгі атана есінен шығармаса дейміз. Студиямыздың қонақтары болған номері 11-ші Шымкент қалалық емхананың бас дәрігерінің орынбасары Ханымгүл Амангелдіқызы, сондай-ақ Шымкент қаласы Еңбекші аудандық санитарлық эпидемиологиялық бақылау басқармасы басшысының орынбасары Ләззат Тортаева болды. Бағдарламаны жүргізген мен Гүлжауһар Ахметқызы. Абай айтқан, мен білетін жалғыз сұлулық ол денсаулық деді. Ендеше басты байлықтарыңыз болған денсаулықтарыңызды күтіңіздер. Аман сау болыңыздар.